Осы орман өртінен қаза тапқан 15 адамның отбасына бүгін пәтер кілттері табысталды. Су жаңа баспаналар орталығы Семейден берілді. Бұған дейін қаза тапқандардың отбасыларына 7 миллион теңге және әр балаға 2 миллион теңге төленетін айтылған. Сондай қасыраушынан айырылғандарға бір реттік әлеуметтік жәрдемақы тағайындалады. Ал бүгін 15 адамның жақындарына Семейден пәтер кілті берілді. Баспаналар жаңадан бой көтерген Қарағайлы ықшам ауданында орналасқан. Өздеріңіз көріп отырғандай жаңа жарық қажетті жиһаз бен тұрмыстық техника қойылған. Дегенмен бұдан өзге де көмектер көрсетілетін болады. Біз отбасылардың тұрмыстық жағдайларын біліп отырмыз, сондықтан бұл осы мәселе жан жақты пысықталатын болады.